Ақсай қаласының оңтүстік бөлігінде 14 көше жолы салынып жатыр. Құрылыс өңірлерді дамыту бағдарламасы аясында қолға алынған. Ал жұмыспен қамтудың жол картасы шеңберінде 4 жоба жүзеге асырылуда. Бөрлі ауданындағы әріптестеріміз жолдаған бейнематериалға зер салайық. Ақсайдағы кәріз коллекторының халықтар достығы көшесіндегі учаскесі қайта жаңғыртылуда. Жөнделетін құбырдың ұзындығы 1,7 шақырым. Жоба құны 551 миллион теңге. Құрылыс барысын облыс әкімінің орынбасары Тимуржан Шакимов бақылады. Мердігер коллекторды жөндеудің тиімді әдісін қолданған. Құрылыс кезінде тас жолды бұзудың қажеті болмайды. Сонымен қатар компания өкілі пайдаланылатын полимерлі материалдың кепілдік мерзімі 50 жылдан кем емес екенін жеткізді. После прочистки динамическая прочистка подавления. Құбырды қалыпқа келтірудің тиімді тәсілін қолданудамыз. Коллектордың ішін тазалаған соң құбыр ішіне Германиядан әкелінген құрылыс материалын саламыз. Ол құбырға тығыз жабысады. Содан соң арнайы жылу жүйесін жібереміз. Ол құбырға жапсырылған материалды кептіреді. Құрылысшы 4 ықшам ауданында 2 ай бұрын жол құрылысы басталған еді. Жаңғыртылатын учаске 5,16 шақырым. Жобаға 260 миллион теңгеден астам қаражат бағытталған. Құрылысқа Ақсай бизнес құрылыс кәсіпорны жауапты. Мы идем по графику. Құрылысты жоспарға сай жүргізіп жатырмыз. Автожолмен қатар жаяу жүргіншілер жолын саламыз. Астыңғы қабатын дайындап қойдық. Енді асфальт төсейміз. Қолайлы ауа райын пайдаланып қалуға тырысамыз. Алдағы бір ай ішінде жұмысты аяқтаймыз деп ойлаймын. Жұмыспен қамтудың жол картасы аясында нөмірі 3-ші және 4-ші орта мектептер жаңа кейіпке енеді. Қос ғимаратта да жаңғырту жұмыстары аяқтала келген.